Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге Жеке Лайф арнасы. Бүгін достар біз пранк түсіретін боламыз. Яғни бұл біздің екінші пранкымыз болады. Маған Бека досым көмектесетін болады. Өте-өте қызықты болады деген сенімдемін. Видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Ал көп созбай бастаймыз. Сәлем қыздар, сендермен таныса аламын ма? А? Кім танысып? Мен? Сіздермен? Сендермен? Екеумізбен? Екеуміз сразу ма? Сол ғой. Мен түрім кішкентай ұқсап тұр ма не? Қатты? Прям қай жыл бере сал маған? Қойшы? 2001, сіз қай жыл? Мен ба? Жас екенсіз ғой. Мен сізге 61 деп айта ма деп тұр, ә? Сіз ше? 98? Есімім Бекзат болады. Қол сатам, қол сатам, қаламайсыздар ма? Қол сатам. Атыңыз Бекзат. Жансая, танысқаныма қуаныштымын. Насыбай атпайсыздар ма? Темекі шекпейсіздер ма? Ой, ё, сондай қыз керек болып жатыр еді бір бала. Отырып насыбай ататын бір. Қойшы, бұл апарса сіздер сияқты жұмыс істейтін жоқ па? Отырып біраз насыбай атайын деген ғой. Қойшы, жаңа бір қыз өтті де, сонымен де таныстым. Насыбай атасыз ба десем, иә деді ғой. Тура сол жақта шаш сатып жүр ғой. Бәрі атады деді ғой. Бәрі атады деді ғой. Иә, шынымен. Арзан деді, ә? Солай деймін. Қызылдағы қазір келеді. Кән қызылдағы? Қойшы, келе ма қазір? Сұрасам, ата ма? Бере ма? Сұрасам? Шарларыңыз нешеден болып жатыр? Білмеймін, любой. Тегін берем деген қанша тұрады? Тегін берем деген жоқ қой. Өзім ғой тегін. Ой, ей, сіз тегін тұрмайтын шығар. Ана келмей ма? Насыбай сұрайын. Қазір келеді. Сол ғой. Өзім қарап-қарап қоямын ғой. Бұл пранк қой, кешіріңіздер. Мынау енді новичок қыз әлі, кішкентайымыз. Ренжіңіздер, если. Чаңзую. Вачи. Вачи. Вачиха. Чукара. Біз түсініп жатқан жоқпыз сізді. Вачи, вачи. Чуя. Чуя. Чуи? Чуи, чуи, чуи. Чуи. Чу Корея. Чока. Духилар жоқ па? Ой. Қалдым. Хочу. Хочу. Чауия. Не понял. Чауия. Не понимаю. Вач. Чауия шау. Не понимаю, не понимаю. Не, ана жерде. А? Мына жерде не сол? Почему не прикол? Қалдым ғой, пранк қылған. Не, мороженыйдан бір жалауға бола ма? Ақшам жетпей жатыр да, сол дәмін көрейін деген ғой. Қайсысын алдыңыз? Екеуі тұрған жерде. Қайсысын алдыңыз? Екісін. Жеке адам ба? Дәмі қандай екен? Нормаль. Көрсем болмай ма? А, мұзды дегенді жеп көрмедіңіз ба? Мұз дей ма? Біреу тұр ғой. Сатып алып жесейші. Ақшам жетпей жатыр еді сол. Болмайды, иә? Ой, ренжімеңіз онда. Сіз сұрайын деген ғой. Асон. Қайсы? А, прямо дейсіз ба? Аға? Анау бір кісіден сұрадым да. Бір жоқ, бір кісі менен сұрайды да анау. Өмірдің мәні неде дейді да. Мен сосын таппадым да, мен ше не екен деп. Сол сізден сұрап жатқаным, өмірдің мәні неде дейді. мәні неде? Иә. Өмірдің мәні ата-анаң да, бауырларың да. Ойланамын, ойланып таппаймын оны. Бұл кім сұрақ қойып еді? Бір кісі сұраған ғой. Өмірдің мәні не дейді, соны таппай. Бұл қазіргі өмір сүріп жатқан өзің несің? Қазір өмір сүріпсің ғой. Ә? Өз өмірің, бауырларыңның амандығы. Соны. Әкеңнің байлығы, ананың несі. Солай. Рахмет, а. Жоқ. Чамио. Чамио, хио. Вачи, вачи. Кольцо? Вачи. Размер какой? Размер. Вачи. Размер какой вам нужен? 16? 17? Чао, чао, чао. Какой? Чао. Вачи. 15, 15, понятно. Чао. Здесь золото, это золото. Золото. Чауи, чауи. Чауи. Чауни, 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 алтын бар ма? Қалдың, қалдың. Насвай жоқ па? Насвай жоқ па, насвай? Хлебная корзина керек, еще нам не компот керек. Бердіңіз ба? О, рахмет. Қалжың айтамын. Қалжың айтамын. Қалжың ғой. Осымен, достар, біздің пранкымыз аяқталды. Каналға қолдау көрсетіп, каналға тіркеліп, лайктарымыз басып отырайық, достар. Келесі кездескенше, достар. Чао.